Бөкей Ордасы ауданында «Бабалар мұрасы халық айнасы» атты этнофестиваль өтті. Алғашқы рет өткізілген шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынып отыр. Этнофестивальдің мақсаты ғасырлар бойы қалыптасқан салтымызды сақтап, дәстүрімізді дәріптеу. Әсіресе аға буын ұмыт бола бастаған қолөнерді түлетуге көңіл бөлді. Ақсақалдар жүгенмен қамшы өрудің қырсырын түсіндірсе, ақжаулықты әжелер киіз басудан шеберлігін байқатты. Ұлттық тағамдарға толы дастархан жайылып, келушілер ақ пен астан дәм татты. Ал арнайы көрмеде жас шеберлердің ойғиялынан туған бұйымдар мен суреттер назарға ұсынылды. Сондай-ақ сахнадан қазақтың жыр термелері шырқалып, салт жоралары көрсетілді. Ұлттық тамақтар, ойын, терме, күй, би барлық жанр қамтылды. Осындай шараларымыз алдағы уақытта да жүзеге асады деген ойдамыз. Халық үлкен әсер алып кетті. Өте жоғарғы деңгейде өтті деген сенімдеміз. Алғаш рет өткізілген этнофестивальге ауданның барлық ауылдарынан өкілдер қатысып, өнерлерін ортаға салды. Ауқымды шара Бөкей Ордасы тарихи мұражай кешенінде ұйымдастырылған флешмобпен аяқталды. Мұнда 80 жас өнерпаздан құралған ансамбль күй атасы Құрманғазының туындыларын орындап, көпшілікті сүйсінтті. Адаймен және Балбырауын кейін ойнадық. Мен осы хан ордасына келіп күйді ойнағаныма өзіме өте қатты қуаныштымын. Мен және де Сайхын ауылында саз мектебінде 4-ші сыныпта оқимын. Мен өскенде Құрманғазы атамыз сияқты атақты кеші болғым келеді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткен алғашқы аудандық этнофестиваль алдағы уақытта да дәстүрлі өткізіліп тұрмақ. Рауан Дели, Ернұр Шакен, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.